Сәлем қыздар, менің арнама қош келдіңдер. Бүгін біз балық қуырамыз. Балықты таңдағанда ең алдымен көзіне мән беріңіздер. Егер де көзі ішіне шүңіремей тұрса, онда ол балықтың балғын екенін білдіреді. Балықты таңдағанда лажы болса сазан алуға тырысыңыздар. Жайын, лаха деген балықтарға қарағанда ең тәттісі, қылтығы аз балық ол сазан. Балықты үйге әкелгеннен кейін жақсылап майдалап, бөліп, тұздап, жуып, ең бірінші сыртындағы тендерінен ажыратасыздар. Әдемілеп 2-3 мәрте жуып, тұз себесіздер. Егер де тұзының мол, шөртек болған қаласаңыздар, молдау тұз себесіздер. Әкелген күні балықтың қажеті болмаса, қуырмай бір күн холодильникке сақтасаңыз да болады. Ертесіне алып қуыруға болады. Балықты қуырған кезде ең басында майды жақсылап қызып тұруы шарт. Содан кейін осы кесілген дайын балықтарды оңға аунату арқылы қызып тұрған майда әбден қызарғанша қуырып аламыз. Мұнау балықтың тұздалып, тоңазытқышқа дайындалып жатқан кезі. Осылай тұздап, мен кешке таман тұздап, ертеңге дайындап қойдым. Осыны ыдысқа салып, бетін мықтырақ жауып, өйткені холодильникке иісі ұруы мүмкін. Ертесіне керек кезде балықты аласыз да, оңға аунатып, қызып тұрған майда қуырып аласыз.